Ташкентте топ жарған тарландарымыз 315 мың доллардан алады. Бүгін чемпиондарымызды Астанадағы әуежайдан халық шашу шашып, ән салып Қазақтың дәстүрі бойынша күтіп алған еді. Екі бөлек рейспен келген боксшыларымыздың ендігі жоспары қандай? Өмір Серікбекұлы отандастарымызды қарсы алу рәсіміне қатысқан болатын. Ташкентте түрен салып қарсылашақ келтірмеген қазақстандық боксшыларды дәл осылай рухты әндермен, тәтті шашумен қарсы алды. Біздің чемпиондар екі рейспен оралды. Күндізгі 2-де Асланбек Шымбергенов пен Сабырхан Махмуд және күміспен күптелген Дулат Бекбауов келген еді. Кейін кешкі 5-те Санжар Ташкенбай мен Нұрбек Оралбай отырған ұшақ қонды. Спортшыларымыз осы нәтижемен тоқтап қалмайды екен. Келесі белесті бағындыруға дайындаламыз дейді. Әлемшімен бұл атанып жатырмыз, бұмен тоқтамаймыз. Алда Олимпиада ойындары, Азия ойындары бар. Алла қаласа, елдің абыройын асақтап, көк туды желге көкке көтереміз деп бар күшін саламыз. Бокстан Қазақстан құрамасының бас бапкері Мырзағали Айтжанов осы әлем біріншілігіне кімнің баратынын таңдау қиын болғанын айтады. Дегенмен жігіттер үмітті ақтады деп отыр. Осы әлем чемпионатына ілінудің өзі өте тартысты болды. Әрбір салмақта келгеннен бастап жақсы мықты деген 2-3 бір салмақта жігіттерді таңдадық. Оларды әр жарысқа жібердік. Одан бөлек оқу-жаттығу жиынында қарадық. Арасында іріктеу спаррингтер болды. Енді біздің спортшылар алдағы Азия чемпионаты мен Олимпиада ойындарына дайындықты бастамақшы. Айтпақшы, әлем біріншілігінде топ жарып, жүлде алған боксшыларымыз халықаралық және Қазақстанның бокс федерациясы тарапынан қомақты қаржылай сыйақы алады. Сондай-ақ, заңнамаға сәйкес бапкерлерге де ақшалай сыйақы қарастырылған. Олар енді әлем чемпионаты ретінде АИБА халықаралық ұйымы оларға әрқайсына 200 мың доллар төлейтін болады. Және де өзіміздің Қазақстандық спорт бокс федерациясы қосымша 100 мың доллардан береді. Және де өзіміздің заңнамызға сәйкес, үкіметтің регламентіне сәйкес мәдениет және спорт министрлігі тарапынан әрбір өзіміздің чемпиондарымызға қосымша 15 мың доллар бөлінетін болады. Және де бапкерлеріне де қосымша 15 мың доллар берілетін болады. Өзбекстан астанасы Ташкент қаласында Қазақстан намысын қорғау үшін 13 спортшымыз аттанған еді. Оның 5-еуі финалға шығып, 4-еуі жеңіске жетті. Осылайша осы дода нәтижесі бойынша Қазақстан құрамасы әлем чемпионаты тарихындағы медальдар саны бойынша 3-ші орынға көтерілді. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Астана.